Саламатсыздарбы, құрметті білім алушылар. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы электрондық автоматтандырылған қорлар. Google Drive бұлттық ақпараттар қоры болып табылады. Сабағымыздың мақсаты білім алушыларды электрондық автоматтандырылған қорлар қызметімен таныстыру, Google Drive бұлттық ақпараттар қорында жұмыс жасауды үйрету. Электронды автоматтандырылған қорлар пайдаланушыларға өзінің әртүрлі ақпараттары мен құжаттарын бұлтта, яғни интернет желісінде сақтап қоюға және ғаламтордың басқа да пайдаланушылармен бөлісуіне мүмкіндік беретін бұлттық ақпараттар қоры болып табылады. Бұлттық ақпараттық қорлар қазіргі уақытта, яғни қашықтықтан оқыту кезінде өте тиімді болып келеді. Себебі басым көпшілігімізде компьютер болмағандықтан қазіргі уақытта сабақтардан берілген тапсырмаларды мобильді құрылғылар арқылы орындайсыздар. Осы бұлттық ақпараттық қорлар арқылы сіздер файлдарды, яғни құжаттарды интернетте сақтап қана қоймай, бөлісе және бірлесіп редакциялай аласыздар. Google Drive Google компаниясына тиесілі. Google Drive'та құрамында және электронды кестелер, слайдтар, сайттар, мәтінді құжаттар, сызбалар, веб және формалар және тағы басқа файлдарды, құжаттарды жұмыс істеуге арналған кеңселі қосымшалардың жиынтығынан тұрады екен. Google Drive'ты басқа да осындай қызметтерге қарағанда басты артықшылығының бірі ыңғайлы, мобильді, кеңселің болуы, яғни мүмкіншіліктері өте көп. Мәтіндік, графикалық, презентация, видео, аудио, тағы да басқа үлкен саны бар құжаттарды проблемасыз жұмыс жасай аламыз. Оны сақтай аламыз. Қазіргі қашықтықтан оқыту кезінде мобильді телефондарыңыздың жадысы тез толып кететіндіктен сіздер құжаттарыңызды осы Google дискте сақтай аласыздар. Google бұлтында тіркелгеннен кейін сіздерге ақпаратты сақтауға арналған 15 гигабайт бос орынды береді дисктен. Ал ары қарай мөлшерін үлкейтіңіз, ұлғайтқыңыз келсе, онда ақылы түрде жүзеге асырылады. Жаңағы бізде құжаттар Google Docs, мысалы Google құжат, Google Spreadsheet, Google электронды кесте, Google Presentation, Google презентация, Google Map, Google карта, Google сайт, мысалы Google сайт, Google Form дегендер де бар. Ол дайын веб формалар болып табылады. Енді сіздермен осы Google ақпаратты іздеу жүйесіне ең бірінші Google-ға кіреміз. Бұнда кіргеннен кейін аккаунтымызбен тіркелеміз. Аккаунтпен немесе аккаунтқа кіру үшін өзіңіздің почтаңызды немесе мобильді телефоныңыздағы аккаунттарыңызды қолдана аласыздар. Мысалы, мұнда менде өзімдікі тұр. Кіресіздер, кімде жоқ, сол құруына мүмкіндіктері бар. Одан кейін арада Google-дың приложениялық қосымшалары орналасқан, осының ішінен Google дискті таңдап кіресіздер. Мынау Google дисктің интерфейсі. Google дисктің интерфейсі, бұнда Google-дың сізде дискте орналасқан барлық құжаттарыңыз орналасады. Сізге заметки, календарь дегендердің барлығы осында орналасады. Сосын келесісі, сізде сол жағыңызда сізге қолжетімді құжаттарыңыз, сіздің жақын арада кірген құжаттарыңыз және де өшірілген себетте сақталынады. Мысалы, бізде жаңадан құжат құру үшін қосу белгісі тұрған создать құру батырмасын басамыз. Сонда кірген кезде міне загрузить файл, загрузить папку деген бар. Жаңағы өзімізге жүктей аламыз. Нені? Файлды, кез келген файлды, кез келген
папкаларды жана бумаларды жүктөй алат экенсиздер. Бунда аудио, жанагы видео, музыкаларыңыз, фотоларыңыз болсун, башка да кужаттарды оңой жүктөй аласыздар. Қазір кашыктыктан окутуу болгондуктан кийин, мисалы, сиздерде керекті файлдар, мысалы құжаттар өте көп. Соны осында сақтап қоя аласыздар. Басқа да сабақтарға керекті құжаттарды осы мобильді телефон арқылы жасауға мүмкіндіктеріңіз бар. Ол үшін Google документы, біздің қарапайым мәтіндік редактор, Word сияқты, таблица, Excel сияқты, бізде PowerPoint сияқты презентация, форм, рисунки, карты, сайты деген сияқты көп мүмкіншіліктері бар құруға арналған. Енді архивтеу жанағы. Енді бізде қазір сіздерге мәтіндік құжатты құруды көрсетейін. Мәтіндік құжатты құрамыз. Мәтіндік құжатқа мысалы сіздерге бір керекті бір құжатты жазасыз, мен өз атымды жазайын. Жаздым делік. Осы құжат, мысалы, сіздің құжатыңыз құрылған, мысалы, тапсырманы орындадыңыз делік. Оны жазу үшін мына жерге бүгінгі, мысалы, информатика. Информатика. Бұл файлдарымыз, құжаттың аты. Бұл құжаттың атын тек қана осылай өзі автоматты түрде сақталынады. Сіз тек қана наруждан жаба салсаңыз болады. Ал енді сіздің Google дискіңізге кірсеңіз, мына файлыңыз сақталып тұр. Ашасыз. Мен алдыңғы қорғам. Анат қызы Олжан. Мысалы шығып тұр. Бұны енді бөлісе аламыз, мысалы. Оны қалай бөлісеміз? Настройки доступа дейді, жанағы доступ дейді ғой. Кімге бере аламыз, кімге жібере аламыз, қалай жібере аламыз. Мысалы, ол кісі жанағы айтып өттім, өңдей алады, немесе өзінің ойын білдіре алады, немесе ол тек қана жай ғана көре алады. Мысалы, сіздің құжатыңызды копировать сілтемені нарадан көшіріп аласыз. Бұны, мысалы, WhatsApp желісі арқылы, немесе интернет желісі арқылы, WhatsApp арқылы, немесе Canvasқа, тағда басқа жерлерге сілтеме арқылы жібере аласыз. Қайда жібереміз? Мысалы, менің почтама деген. Мен почтама таңдадық, Енді ол кісі не істей алады? Мен редактировать ете алам, комментировать ете алам, сосын жай ғана көре алам. Мен комментировать деген басам, мысалы, комментировать дегеніміз, немесе редактировать деген баса, редактировать өңдейді. Расширение. Бердік. Так, болды, отправить. Нарадан жібереміз. Жібердік, кетті. Және біз хатты жібердік. Енді ары қарай сол хатымызға кіреміз. Open Inbox. Кірдік. Хатымыз тұр, Мысалы, сіздерде оқушы болмасын, мысалы, мұғалім болсын, басқасы да жазалады. Мысалы, бір сөз жаздық делік. Осыны жаба саласыздар. Келесі Google дискіңізге барасыз. Google дискіңізге барған кезде жаңағы құжатты ашсаңыз, жаңағы сөз, мысалы, біздің өзгерткен сөзіміз мына жерде шығып тұрады. Ал сіз комментировать десеңіз, мынада студенттің аты мен қалай жазғаны, сол барлығы осы жерде шығып тұрады. Енді бұл Google дисктің жаңағы мүмкіншіліктері өте көп болғандықтан барлық құжатты осы жерден оңай құрып, дәл солай
өңдеп жөндеп баптай аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп көп рахмет.